Облысына келген мигранттар бұдан былай ғаламторды тегін пайдаланатын болды. Халықаралық көші-қон ұйымы мигранттарды қолдау орталығына интернетке қосылған компьютер қойып берді. Енді шетелдіктер отбасымен түрлі әлеуметтік желілер арқылы тегін байланыса алады. Келімсектерге арнайы мамандар көмек көрсететін болады. Сырттан келетіндердің дені Қазақстан Республикасының заңын білмейді. Бұл жерде оларға мигранттарды қолдау орталығы ақпараттық кеңес береді. Орталық мамандары бүгіннің өзінде 3000-нан астам шетелдікке құқықтық көмек көрсетіпті.